Әлі не істеп кеттің? Таңғасыңды ішсеңші. Иә, қазір. Жомарт, бүгін маңызды кездесу деп ең? Апам жұмысқа бармай ма? Мұрасында да ертерек шығуымыз керек еді. Соны өзім де түсінбей отырғаным. Амансыңдар ма? О, апа, қалыңыз қалай? Түнімен ұйықтамадым. Не боп қалды, апа? Неге ұйықтамадыңыз? Мазам болмай тұр. Басым ауырып. Қабайы, бүгін тапсырыс беруші компаниялармен келісім жасау керек еді. Түсте инвесторлар келеміз деген. Қалай болар екен? Сіз бара алмайтын сияқтысыз ғой. Иә, Жомартжан. Кейін кезде тез шаршайтын болып жүрмін. Жасымда біразға келді. Денсаулығы құрғыр болмай жүр. Апау, сіз жұмыс өнбейді ғой? Әлемжан. Сендерді өсірдім, жеткіздім. Қашанғы менің көмекшім болып жүре бересіңдер. Мен көп ойландым. Зейнет жасынан асып барам. Сондықтан демалысқа шығып, бизнес басшылығын тапсырсам деп отырмын. Мына екеуіңнің біріңе. Апа, қандай жағдай болса да, біз қасыңыздамыз. Денсаулығыңыз маңызды, амандығыңыз қажет, апа. Апау, басшы болу оңай емес. Оны менен жақсы білесіз ғой. Сіздікінде үлкен компания болғасын директордың бойында. Жауапкершілік, пысықтықтан бөлек, шетелде оқыған білімі ескерілетін шығар, иә? Балалар, жұмыстың ретін білесіңдер. Кездесулерді менсіз де өткізе беріңдер. Үйреніңдер, неге алаңдайсыңдар? Сараға тапсырма беріп қойдым. Жиналысты өзі өткізеді. Бағыт бағдарын беріп отырады. Сағат қанша болды? Жұмысқа кешігіп қалмаңдар. Апа, кесеңізді беріңізші, ыстық шайдан құяйын. Басыңыздың ауырғаны бірден басылады. Шайға жазылмайды ау бұл бас. Дәрімді әкеп берші. Жарайды. Біз шығайық. Әлем, бір көлікпен жетіп алайық. Тездет. Мен де жұмысқа шығуым керек. Әли, сабаққа кешігеміз. Не дәріңіз? Рахмет. Айда, дастарханды жинап, апама қарайсың ғой. Жұмыстан ертерек келуге тырысам. Жаным, жүр шығарып салайын. Костюміңді дайындап қойдым. Апа, сау болыңыз. Жолдарын бос. Дәріңізді ұмытпаңыз. Естідім бе? Апам компаниясына директор сайлаймын деді ғой, е? Негізі, сенің қолыңнан компанияға басшылық жасау келеді. Мен қарсы емеспін. Апамның қасында жүрмін. Біраз нәрсені үйрендік қой. Әй, қайдам. Жас үлкен деп ағаңа тапсырып жүрмесің. Бүгін не істейсің? Не істеуші ем? Жаңа естідің ғой. Жұлдыз үйдің барлық жұмысын маған тастап барады. Осы үйдің тірлігі менің ғана мойнымда. Бүгін апама қарап, қасында бол жәреме? Жаным, тыңдаш. Онсыз да күні бойы үйдемін ғой. Жағдай бұлай боп тұр. Анам ауырып қалыпты, баруым керек. Менен басқа кімі бар? Оның үстіне ақша да таусылды. Таусылды? Кеше ғана банк картаң аударып едің ба? Құн жоқ. Мен сияқты сұлуға сараңдық танытуға бола ма?
маникюр, педикюр, упадолап бар дегенде. Жарайды. Құлым жоқ. Бәрі сен. Рахмет. Ағаң күтіп қалған шығар. Жолың болсын. Жақсы. Менің болашақ директорым. Қон жоқ. Жақсы. Жиһаз компаниясы отандық нарықта 20 жылдан бері жұмыс істеп келеді. 10 бөлімшесі бар. 500 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Сәлеметсіз бе, Шолпан Ахметқызы? Кездесудің есеп түріндегі таныстырылым материал дайын. Жақындап қалдыңыз ба? А? Я, жүрсем болды басым айналады. Жүрегім қысылып отыр. Түнімен ұйықтамай шықтым. Мысаған. Сауғып кетіңізге тілекшімін. Шетелден шақыртқан дизайнер келіп отыр. Және тапсырыс беруші компания өкілдері түс кезінде келеміз деп еді. Мүмкін кездесуді кейінге қалдырармыз, Шолпан Ахметқызы? Жо-жоқ, оны дегенің олай болмайды. Жомарт пен әлем барады. Өзің де бол. Иә, жұмысты тоқтатуға болмайды. Шолпан Ахметқызы, өзіңіз қатысқанда жақсы болар еді. Саражан, өзгеріс керек. Өзгеріске бейімделу керек. А? Қандай өзгерісті айтып тұрсыз? Оны кездескенде айтам. Іске сәт. Жақсы. Алаңдамаңыз. Жиналыстан соң міндетті түрде өзім хабарласып айтам. Өзіңізді күтіңіз. Асықпай емделіңіз. Сау болыңыз. Тау Жиһаз компаниясы отандық нарықта 20 жылдан бері жұмыс істеп келеді. 10 бөлімшесі. Апамның компания директорын сайлаймын деген қалай қабылды? Енді апамның да жасы келді ғой. Шақылап шаршады. Болды дұрыс шығар. Бейнеттің зейнетін көретін уақыт келді. Сенің компанияда ұзақ жұмыс істегенің болмаса, менің шетелде оқығаным бар. Заманауи ойлайтын жастардың бірі ретінде менеджерлік қабілетімді көрсетуге мүмкіндік берілетін шығар. Әлем, біз бауырларымыз. Бұл отбасылық бизнес болғандықтан біз таласпауымыз керек. Мен кім басқарса да ол апаның таңдауы. Біз компанияның болашағы үшін аянбай жұмыс істеп, әрқашан да бір-бірімізге қолдау көрсетуіміз керек. Отбасылық бизнес екенін білемін. Бауыр екеніміз рас. Бірақ
көшбасшы біреу болу керек. Айда шырағым, өзіңді бірнеше мәрте шақырып едім. Естімедің ау дейім. Осы үйдің жалшы сияқты. Үйіп тастайды да кетеді. Бәрінің жұмысы бар, мен ғана ерігіп жүрді. Шаршадың ба? Мен ақ жуайын, қиын емес маған. Ыдыс аяқ сылдырласа үйдің берекесі кетеді. Әкел. Жоқ апа. Өзім ақ жуамын ғой. Мен нанын түсінбейм. Жылды сіздің көзіңізше. Ананы да мен істей салам, мынаны да мен жасайым дейді де, күнде осылай тастап кетеді. Апа, біз осы неге үй қызметшісін алмаймыз? Береке де қашпайды, ұтыс аяқ та сылдырламайды дегендей. Қадірлі қонақтар, жаңа көргендеріңіздей, Тау Жиһаз компаниясының Шымкент Астана қаласынан бөлек 10 бөлімшесі бар. 500 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. 20 жылдық тарихы бар отандық компания. Өкінішке қарай, Шолпан Ахметқызы денсаулығына байланысты бүгінгі кездесуге келе алмады. Келісім шартта көрсетілгендей, 5000 дана кеңсе жиһазы мен 2000 дана ас үй жабдықтарына тапсырыс береміз. Бірақ сол тапсырыс бір айдың ішінде орындалуы тиіс. Ал тасымалдау жағы өздеріңіздің компанияларыңыздың тарапынан болған дұрыс деп есептеймін. Сіздердің келісімшартта көрсетілген тапсырмаларыңызды уақытылы орындауға біздің компанияның мүмкіншілігі жетеді. Жоқ, мен олай ойламаймын. Тапсырысқа берілген уақытым аз. Одан кейін келісімшартта көрсетілген техникалық сипаттамадағы материалдар шетелден әлі келген жоқ. Менің ойымша қосымша келісімшарт жасап, уақыттарға қарай созу керек. Немесе МДФ, ЛДСП материалдарының бізде бар түрлерін таңдауларыңыз керек. Акрил панельдері біздің қоймада жоқ. Ал сіздер таңдаған жиһаз сырларының түстері бізде жеткіліксіз. Сондықтан да ойланайық. Жомарт Сабитұлы, уақыт бар ғой әлі. Әзірше келісімшартқа қол қоя берейік. Жоқ, мен қарсым. Келісімшарттың уақытын созу керек. Одан кейін логистика мәселесін мойнымызға аламаймыз. Ал сен мәселенің байыбына бар. Әлем Сабитұлы, келісімшарт бойынша біздің шотқа түсетін 30% сома өндірістік жұмысты бастауға жеткіліксіз. Сара Мұратқызы, оның жеткіліксіз екенін қайдан білдіңіз? Келісімшартта көрсетілген жұмыс көлемімен ұсынылған қаражатқа қатысты мониторинг кеңесі өткізілді ме? Кіммен ақылдастыңыз? Мұны өзімнің есептеуім бойынша айтып отырмын. Өзіңіз қалай есептейсіз? Компанияда заңгер, есепші, қаржыгер мамандар бар емес пе? Директордың орынбасары ретінде сол мамандарға жетекшілік етіп, ортақ шешімге келулеріңіз керек. Сіздің немқұрайлығыңыздың кесірінен тиімді ұсыныстан бас тарта алмаймыз. Әлем Сабитұлы, келісім шарт екі тарапқа да тиімді болу керек. Компанияның абыройын ойлайық. Құрметті әріптестер, келісім шартқа қол қоймастан бұрын толықтырулар қажет екеніне көзім жетіп отыр. Сондықтан да мамандармен ақылдасуымыз керек. Ақылдасатын несі бар? Біз басшы ретінде жұмысшылардан талап етсек, олар орындауға міндетті. Кешіріңіздер. Компанияның өз ішінде шешілетін мәселесін есту маған
ыңғайсыздық тудырып отыр. Тиімді ұсыныспен келіспесеңіздер, басқа компаниямен жұмыс істейміз. Тапсырыстан бас тарту ойымызда жоқ. Бұл біздің алғашқы кездесуіміз екенін естеріңізге салғым келеді. Уақыт беріңіздер, бір келісімге келерміз. Ертерек келем бе деп едің? Енеме қараймын деп уақыттың қалай өткенін байқамай қалыпты. Енең үйде не істеп жүр? Жұмысы бар емес пе? Сол үйдің күңі боп кетпесең жарар еді. Сол кісінің ыңқылсын қылы көбейді. Кейін кезде көп ауыратын болды. Айтпақшы, бір қызық жаңалық айтайын ба? Бүгін таңғы аста компанияны екі баланың біріне берем деп қалды. Мен үшін таңғалатын жаңалық болды. Компанияның директорлығынан кетеді деп ойламаппын. Енең компанияны кімге бермекші? Ол жағы белгісіз. Енем өз шешеді ғой. Әрине күйеуімнің директор болғанын қалай. Байқа, бар байлықты жомарттың қолына ұстатып жүрмесін. Есіңде болсын. Қара шаңырақ сендердікі. Әлгі енеңнің компаниясы да сендердікі болу керек. Анашым, сіз тереңнен ойлайсыз. Соттың шешімі, банк пәтеріңізді қайтармайтын болды ма? Несиені төлемеген соң несіне қайтарады? Жасым келгенде жүрсін мынау. Оқуыңа төлеймін, тойыңды жасаймын деп сорладым да қалды. Ал сізге пәтердің ақшасын төлеңіз. Қызым, жалдамалы пәтерде қашанғы жүрім? Ойымда жүр. Болашақта пәтер аласыз деген үміттемін. Бәріне уақыт керек. Уақыт. Уақыт. Сара Мұрат қызы, мен сізге келдім. Кездесудегі әрекетіңіз дұрыс болмады. Компания директорының орынбасары ретінде іскерлік кездесуге жан-жақты дайындалып келуіңіз керек еді. Сосын мен көп қызметкердің бірі емеспін. Апамның ісін жалғастыратын мұрагердің бірі ретінде компанияның болашағын алаңдаймын. Жұмыс барысында пікір қайшылығы болады. Алғашқы кездесу болғандықтан сен ойлағандай ыңғайсыз жағдай көріп тұрғаным жоқ. Мен өз міндетімді білем. Білген соң директордың орынбасары ретінде айтуға қақым бар. Өмірге кеше келген жоқпын. Жомарт өндіріс цехында 10 жылдан бері жұмыс істейді. Ал сенің компанияға келгеніңе 2-3 жыл болды. 20 жылдан бері осы компанияда бекер жүрмеген шығармын. Маркетинг саласын меңгерген адаммен санасатын шығарсыз. Ашуланып қайтесіз? Жеке жұқартуға болмайды. Мен де компанияның болашағын алаңдаймын. Отбасым да, балам да осы. Жұмысқа беріліп, тұрмысқа шықпай. Бәрінен бас тартуымның өте осы ма? Сенен сөз естіп алып еді. Отбасыңыз да, балашағаңыз да болар. Өмірәлі, тұрмысқа шықпағаныңыз үшін компаниядан өтем ақы сұрап жүрмесеңіз болды. Әлем, сені сондай мәдениетсіз деп ойламаппын. Бұл жерге менің жеке өмірімнің не қатысы бар? Мен баяғы кішкентай әлем емеспін. Бір-бірімізбен сіз деп сөйлесейік. Қанша дегенмен жұмыста жүрміз ғой. Әйтпесе, ол да мәдениетсіздік.
бесінші сыныпта болдым. Меруерт. Ау. Алтыншы А сыныбындағы сабағымды өткізіп бере аласың ба? Үйге қайтуым керек болып тұр. Апам ауырып қалды. Тағы ма? Тек сен үшін ғана өткізіп берем. Бірақ сен маған мынаны айтшы. Жағдайларың жақсы. Бай отбасының келінісің. Үй қызметшісін жалдамайсың ба? Немесе сен былай істе. Сол жаққа мені жалда. Екі жақта да көмектесіп жүресің. Қатырасың. Бірінші рет емес қой, Жұлдыз. Енді өзімнің істейтін түрлігім ғой. Бөтен біреудің жанашысын ба? Қой, өзім істей берейін. Мә, келін десе келінсің ғой. Сенің орында мен болсам ғой, шіркін. Жұмыс істемей жатар едім. Рахат емес пе? Мына қағаздарды толтырғанша, ана әр ата-анадан сөз естігенше. Енді дипломның рахатын көру керек қой. Келінді қызметті де атқару керек. Арасында адамдар мен де араласу керек. Қой, мен кеттім. Келістік қой, я, ұмыт кетпеш. Иә. Жия де. Рахметжан. Оқасы жоқ. Рахат қой сенің өмірің. Біз жүрміз күн көріспен күресіп. Жұрттардың жол болғыш айтеуір. Оу, балам. Апа, қалайсыз? Басыңыз қойды ма? Дәрігер шақырмадыңыз ба? Ой, Құдай, май, дәрігер шақыртсам, ауруханаға қалып кетеді ғой. Қайтесің, жазылармын. Не, жиналыс қалай өтті? Апа, сіздің бақылауыңызға әбден үйрен қалыппыз. Сіз кездесуді дұрыс өткізе алмайды екенбіз. Балам, сен бірдеңе жасырып тұрсың ғой. Күбіртік демей айтшы, не болды? Апа, сізге демалу керек. Қаңғысымен ойнауға болмайды. Жақсы, апа, мұнда кісілер келіп қалды. Кен айтам. Ей, балам. Жаңа анама барып қайтқан. Енді сенімен әңгімелесіп, көңілім жайланып отыр. Анаңның жағдайы жақсы ма? Жалғыз өзі пәтер жалдап тұрады. Қасында мен де жоқпын. Қиналып жүргені жаныма батады. Сендей қыздың анасының пәтерде тұратынына таң қалып отырмын. Өзің отбасылық өмірге үйренген шығарсың? Енем ауырып қалып еді. Бүгін жұмысқа барған жоқ. Сондықтан қазір тез қайтуым керек. Іздеп жатқан шығар. Сені ененің қолында ұзақ тұрады деп ойламаппын. Қыдырып жүргенімді әлем естісе ренжиді. Сонда күйеуіңнен қорқасың ба? Мәселе қорыққанда емес. Ешкімге тәуелді болмай, емін еркін өмір сүргенге не жетсін. Иә. Осындай кезде тұрмысқа шықпағаныма қуанамын. Малқаны қайдан алдың? Әдемі, иә. Yeah. Бағасы 1 миллион. Тұрмысқа шықпай-ақ тосын сый жасайтын жігіттер көп қой. Мен сияқты қыз қаласа, аспандағы жұлдызды да алады. Әлемге айтып алдырмасам, бағалы сыйлық алмағаныма көп болды. Баладан сөз естімен. Тұрмыс құрмағанымды
бетіме басатындай кім ол? Жиырма жыл тапжылмай бір отбасына қызмет еттім. Сонда айтқан рахмет осы ма? Қоймадағы тақтайлар ішітін ағам. Ылғал жерге қоймаңыздар деп неше рет айтам. Орындықтарын бояуы кеппеген, жарамсыздық актісіне тіркеңіздер. Қайтадан қалпына келтіру керек. Ертең акрил бояуы келеді. Сосын эмаль, лактерге тапсырыс берілді. Бәрін қабылдап аласыз ғой. Одан кейін жаңа станоктар келеді. Жақсы, Жомарт Сәбетұлы. Жақында үлкен жобаға кірісеміз. Өндірістің ауқымын кеңейтуіміз керек. Қосымша ресурстар үшін компанияның әкімшілігіне өтініш беріңіз. Дайындық жұмысына қазірден кіріспесек, үлгірмей қаламыз. Дайын жүріңіздер. Түсіндім, Жомарт Сәбетұлы. Жақсы ма? Жақсы. Сәлеметсіз бе? Денсаулығыңыз қалай? Сізді бүгін жұмысқа келмейді деп естіп едім. Рахмет, жақсымын. Маған Сары Мұрат қызын шақыр. Кіріңіз. Шолпан Ахмет қызы, неге келдіңіз? Сіз ауырып жүрсіз. Сізге емделу керек. Саражан, мен ауырып, алаңсыз жата алмаймын ғой. Жомартпен сөйлестім. Сөзінен секем алып, шыдамай келіп отырмын. Ішім сезет бірдеңе болды. Сен не жылағансың? Жоға шейін. Цехқа барғанмын, көзіме шаң тозаң түстіме жасарап тұрым. Бәрі дұрыс, Шолпан Ахмет қызы. Сізге қалай айтсам екен? Жұмыс болған соң әртүрлі жағдайлар болады. Кейде келіспей жатамыз. Отбасылық бизнес болған соң, бастығының балаларының да көңілінен шығу оңай емес. Әлемнің бетке айтатын мінезі көңіліңді кәдімгідей қалдырады екен. Әлем, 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 түсінікті. Сара, сен менің сіңілімдейсің. Егер де әлем көңіліңе тиетіндей сөз айтса,
айыпқа беруме. Әкесінің тәйт деп отыратын тәрбиесін көрген жоқ. Әйтпесе кісі көңіліне қарар еді. Мен де жұмыс деп жүріп, дұрыс тәрбие бермеген шығармын. Қисық бұтақты жөнді өгенді. Оңай болмас, бірақ сен ренжіме, мен онымен сөйлесем. Сосын тағы бір нәрсе сұрайын деп ем. Бүгін өзгеріс керек деп ойландырып қойдыңыз ғой. Сен енді білесің, мен зейнет жасынан да асып кеттім. Жастармен жағаласқаным дұрыс болмас. Сондықтан екі баланың біріне басшылықты тапсырып, өзім демалысқа шықсам деп отырмын. Ертең не болатын кім білет? Шолпан Ахметқызы, қайдағын айтпаңызшы. Сізге айтатын тағы бір әңгімем бар еді. Я, айта ғой, қысылма. Сіз жақсылап емделіңіз. Реті келгенде айтармын. Кешірім сұрай. Әлем Сәбетұлы, 5 жылдық құжаттар тексерілді, бірақ соңғы 2 жылдағы хаттамалардан қателік табылды. Тексеріп жүрсеңіз. Тағы да кешірім сұрайым. Соңғы жаңалықтарды естідім. Шолпан Ахметқызы зейнеткерлікке кетіп, орнына жаңа басшы сайлайын деп жатыр екен. Сол орынға сіз әбден лайықсыз. Оны кім айтып жүр? Кім айтып жүргенде, енді заман жастардыкі энергия, идея, ақыл, соның барлығына сіздің бойыңыздан табылады ғой. Оны уақыт көрсетеді. Рахмет. Тұрыңызбен неге жұмысқа барасыз? Өзім үйде болған кезде сізді жұмысқа жібермейтін едім. Шаршайсыз қой. Жатып демалыңыз. Жұмысқа қалай бармаймын? Мен сіз шаруа бітеме. Айда қайда жүр? Ол жұмыстарымен кеткен шығар. Қазір келіп қалады. Жұлдызжан, сен біресе үй шаруасы дейсің, біресе жұмысым дейсің, әбден шаршадың. Үй қызметшісін алсақ, қалай қарайсың? Апа, екі бірде келін ұстап отырсыз, үй қызметшісінің қажеті қанша? Олар да осын қай бір жанын салып жұмыс істер дейсіз? Әй, балам-ай, уақыт өтіп жатыр. Жалғыз немерем өсіп қалды. Артынан бауырлар ерсе екен деймін. Ұрпағымыздың көбейген дұрыс. Апа, мен меңзеп отырғаныңызды жақсы түсініп отырмын. Мен де балалы болғым келеді.
барынша дәрігерге қаралып, денсаулығымды түзетуге тырысып жүрмін. Мен де күдерімді үзбеймін, апа. Дұрыс. Жұмыс-жұмыс дей бермей, өзіңді ойла. Денсаулығыңды ойла. Жаным, апа. Уайымдай бермеңізші. Қазір жомарт пен әлем де келіп қалар. Қазаным сарқылдап қайнап жатыр. Көріп қайтайын, сіз жатып демалыңыз. Бар ғой, жан, бар ғой. Бар ғой. Айналайын, ай. Тыным таппайды өзі. Астарым дәмді болсын. Апа? Апа, жата бермедіңіз бе? Тамағыңызды апара жатыр едім. Жатып ішкен тамақ тамақ бола ма? Әзірше жүріп тұр алам. Жатып қалған жоқпын. Сендердің қастарыңда қарайып отырғаным жақсы емес пе? Рахмет. Дұрыс. Апамыз ортамызда отыру керек. Әлем, бүгін жұмысқа бардым. Сара, мен сөйлестім. Сен мінез көрсетіпсің. Есіңде болсын. Сара, менің сіңілімдей адам. Осы шаңырақтың бір мүшесі. Мінезіңді жөнде. Апа, жұмыстан шаршап келгенде ұрыспаңызшы. Енді жұмыс барысында пікір қайшылығы деген болады. Мен ұрысып отырғаным жоқ. Орныңа бар. Өздеріңе тапсырған істі орындамапсыңдар. Салғыласып, мен-мендікке салынсаңдар. Шаруа біте ме? Мәдениет қайда? Апа, сізге ашулануға болмайды. О, Айда келді ме? Кел отыр. Дүкенде еш нәрсе қалмаған сияқты ғой, не деген көп зат? Отыр. Сенің көрші болғаның қандай жақсы болды. Дүкенге шығып едім, қалыңды біліп кетейін деп келдім. Қалың қалай? Жақсымын, түрлет. Сенің келетініңді білгендей, шай қайнатып жатыр ем? Ой, жоқ, әуре болмай қой. Шай ішетін уақыт жоқ. Үйде бала, шаға, немере. Қазір күйеуіммен де жұмыстан келетін уақыты болып қалды. Ай, үйдің іші қарбалас, ештеңе уақытым жоқ. Отбасылық өмір деген сол. Ай, сенің осы өмірің рахат, ә? Бір өзің, уақытың көп, ешкіммен санаспайсың. Бірақ енді, жалғыздық деген қиын ғой. Қашанғы жалғыз жүре бересің? Сөз салатын жігіттер әлі де көп.
таныстырайын ба? Жоқ, керек емес. Неге қашқақтай бересің? Енді әрине жалғыз өмір сүрген жақсы шығар. Ешкім шуылдамайды, күйеуің мазаңдалмайды. Бірақ енді бұның бәрі уақытша қиындықтар ғой. Қартайғанда да шай ішіп отыратын бір адам керек қой. Айгүл, менің жалғыздығымды бетіме басуға келдің бе? Сен мен түсінбей қалдың. Сенің жүрегіңді ауыртқым келмейді. Неге осы тақырыпты көтерсем жақтырмай қаласың? Осы үйге балалардың ойын күлкісі жетпейді дегенім ғой. Жетер енді. Сенімен ұрсып қалмай тұрғанды үйіме қайтайын. Дүкенге шығып едім, балаларым күтіп қалған шығар. Жарай, тағы да келермін, ренжіме. Беріліп, тұрмысқа шықпай. Бәрінен бас тартуымның өте осы ма? Сенен сөз естуге алып еді. Отбасыңыз да, бала шағаңыз да болар, өмір алды. Тұрмысқа шықпағаныңыз үшін компаниядан өте мақы сұрап жүрмесеңіз болды. Әлі, сені сондай мәдениетсіз деп ойламаппын. Бұл жерге менің тұрмысқа шықпауымның не қатысы бар? Мен баяғы кішкентай әлем емеспін. Бір-бірімізбен сіз деп сөйлесейік. Қанша дегенмен жұмыста жүрміз ғой. Әйтпесе, ол да мәдениетсіздік. Жаным, жаңа байқадың ба? Жұлдыз маған қызғанышпен қарады. Әдейі маған тиісіп, ыңғайсыз жағдайға қалдырды. Апам да жақтырмады. Ауырып жатқанда келіні дүкен аралап жүрсе, кім жақтырады? Енді күні бойы ол кісінің жанында отыра алмаймын ғой. Жұмыс істемесе үйден шықпау керек деген заң жоқ шығар. Мен де адам баласы емеспін бе? Ішім пысады, сен күні бойы жұмыстасың. Жұмыс істемейтін адамның ешкімге жақпайтыны белгілі. Сән салонын ашып бер дедім. Киім дүкенін ашайық дедім. Тыңдадың ба? Жоқ. Енді несіне ренжисің? Ойымдама. Бәрі болады. Жаным, соңғы кезде Жұлдыздың маған көз қарасы өзгеріп жүр. Байқайсың ба? Үйдің үлкен келінімін деп сонша басынуға бола ма? Оған мән бермеш. Апам сені де жақсы көреді. Не? Жомарт. Апамның денсаулығына қатты алаңдаймын. Не дәрігер шақыртпайды, не ауруханаға бармайды. Ауырып тұрса да бүгін жұмысқа барғанын қарамайсың ба? Әлемнің жұмыс істеп жүргеніне санаулы уақыт болды. Ал сенің қызмет атқарып жүргеніңе 10 жылдан асты. Енді отбасылық бизнестің басшысын сайлайтындай уақыт болды ғой.
жасыңа қарап, тәжірибеңді ескеріп, саған мүмкіндік беретін шығар, иә? Енді ол жағын апамның өзі шешеді. Оның үстіне туған бауырыммен бәсекелесіп орынға таласқым келмейді. Енді бұл әулетіміздің ортақ бизнес. Кім басқарса да, маған компанияның гүлденгені керек. Иә. Жаным, әулеттің ортақ бизнесі болғанмен, оның басшысы біреу болу тиіс. Ал сенің қолыңнан компанияны гүлдендіру келеді. Шетелде алған білімің бар. Апамның саған деген көз қарасы да ерекше. Үйдің кенжесісің. Мына қара шаңырақтың да иесі сенсің. Менің ойымша, апам менің білімімді құлшынысымды ескереді. Ана жомарттың көңіліне қарап айтылмай жүрген сияқты. Енді көптен күткен сәбиіміз дүниеге келсе, менен бақытты адам болмайтын. Жаным, сонда мен сәби сүймесем саған керек емеспін бе? О не деген? Менің айтпағым, егер балалы болсақ, апамның да саған деген көзқарасы өзгереді. Мен әдейі істеп жүрмін бе? Балалы болғым келмейді деп ойлайсың ба? Дәрігерлерге барып емделіп жүрмін. Менің қолымнан басқа не келеді? Жарайды. Кешір. Бәрі жақсы болады. Адам тағдырды, тағдыр адам істейді екен. Oh,